Ассалаумағалейкум, қадірлі көрермен, эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Студиямыздың бүгінгі қадірменді қонағы белгілі мемлекет және қоғам қайраткері Амалбек Шанов. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Сіз енді мынау халыққа қызмет етудің, елдің мүддесіне жұмыс істеудің өзіндік бір үлгісін көрсеткен азаматсыз. Небір жасампаз істерге мұрындық болдыңыз. Жалпы халқымызда айтады, атадан ұл туса игі, ата жолын қуса игі дейді. Өзіңізге сеніп тапсырылған жұмысты әркез адалдықпен атқаруыңыздың төркінін қайдан іздесек болады? Жалпы мен өзі ауылда өскен баламын ғой. Өзі семьяда, отбасымызда бізде 8 болды, 4 ұл, 4 қыз. Енді соғыстан кейінгі кезең ең қай отбасы болмасын, жалпы елдегі қиындық кез ғой, енді ол біздегі бізге киімнің де жетіспеушілігі, тамақтың да жетіспеушілігі, осының бәрі де ол әрбір балаларды сол жас кезінен еңбекке баулуға алып келіп отырды. Біздер мысалға 4-ші сыныптан кейін колхоздың жазғы жұмыстарына шығып, сол жерде шөп оратынбыз, пішен тасимыз. Сол сияқты басқа да мына көкөністер онда көбірек болатын, егілетін біздің жақта. Соларға барып, соны шауып, өңдеп, сондай жұмыстардың бәріне біз ерте бізден бастадық. Ал енді жалпы бұл еңбектің осы өмірдегі жетістікті еңбек арқылы жету керек екеніне маған негіз болған ол менің әкем. Оның себебі мен әлі есімде сол 8-9 жастағы кезімде таңертең сағат 4-5-терде тұрғызып алып, олан күнделікті тірлігіміз кейде сол тауға барып қамыс орады, сонда ол кезде сол қамыстан ши жасайды, содан киіз тоқиды, сол сияқты көптеген үйдің шаруашылықтары ғой. Соған сол мені есекке мінгізіп алып, ұятып, сол тауға алып баратын. Ұятқан кезде анам марқұм әкеме ренжіп, сен немене осы титтей баланы сол тауға апармасаң бір өзің қорқасың ба? Неге бармайсың? Не, саған қандай көмек береді дейді ғой. Аяйды ғой енді. Аяйды ғой. Баланы аяйды ғой барлық кезде. Ұйқыны қимаймыз ол кезде. Бірақ жоқ, әкем марқұм сол қоймай алып баратын. Сол екеуміздің алғанымыз бір тапанан, бір темір кружка бар, сонымен барып сол орад, мен көмектесем, сөйтіп судың бұлақтың басына отырып сол жаңағы нанды жейміз. Енді ол нанның дәмі деген, енді ол соншалықты тапананның дәмі, кәдімгі таудың бұлақтың суымен ішкен, әлі күнге дейін мен дәм аузымда, иә. Мен ойлаймын, сол әкемнің өзі 9 жасында жетім болып қалған. Сөйтіп ол кезде бізде Столыпиннің уақытысына көшіп келген көптеген украин болатын. Солар жаңағының қолында бір байдың қолында сол малайшылық жұмыс жасап бастаған ғой өмірінің бәрін. Сол 9 жасында. Содан жаңағы украинша сөйлейтін, өлең айтатын украинша. Сол осының бәрі де сол жас кездегі тәрбие, біз сол 8-4 ұл, 4 қызбыз ғой бір отбасынан. Соның бәрі бір-бірімізді тәрбиелеп өстік қой. Үйірмелі сүйірмелі болды. Бір көрпенің астында жаттық. Ұзын жастыққа бәріміз бір жастанып жаттық. Бір қасықпен тамақ іштік. Сонда кедейшіліктің кезі ғой. Міне соның бәрі де осы өмірге ерекше қарауға сол еңбек қана сол адамды бір жетістікке жеткізетінде мен жас кезден оған көзім жетті. Бәрекелді. Мынау енді бүгінгі тәуелсіздігімізге мына аспаннан түскендей қарайтындар әрине жоқ емес. Өкінішке орай осы тәуелсіздіктің қадірін, тоқшылық пен тапшылықтың арасын басқа-басқа сіз жақсы түсінеді деп ойлаймын. Неге десеңіз, енді мына Жамбыл облысын басқарып тұрған кезіңізде аймақта электр энергиясы болмай, май шаммен жұмыс істеуіңізге тура келген екен. Сол 90-шы жылдарға бір шегініс жасап көрсеңіз. Мен ол кезде сол оңтүстік Қазақстанда, сол Шымкент қаласында Югстройконструкция деген үлкен бірлестік болатын, сол бірлестіктің бас директор болып қызмет істедім сол 90-шы жылдары. Сол кезде тұңғыш рет осы жоғарғы кеңеске депутаттыққа сайландым. Енді бұл біздің қазақ тарихында тәуелсіздіктің тұңғыш осындай сайлау болды ғой, осындай өзі әркім өзінің жаңағы кандидатурасын ұсынып, сол бойынша елді мекемелер ұсынып, сол бойынша біз жарысқа түстік. Ал енді одан бұрынғы сайлауларды білесіздер, депутаттыққа жаңағы жақсы бір даярка керек болады, немесе жақ біреу деп соны ұсынады, соны бекітіп жүреді, партия кімді айтады, сол болады. Ал бұл жолы халықтың өзі ұсынды. Біздің де сол ұжымымыз мен сол жоғарғы кеңеске депутаттыққа ұсынып,
Сол 10 біз кандидат не болдық, талапкер болдық. Сол 10 талапкерден мен екінші турда жеңіп шықтым. Міне соның бәрі де сол менің өмірімдегі мына саяси өмірге кірудегі бірінші бастамам сол болды. Ал енді одан кейін 92 жылы мен 91 жылдың 90-ында осы білесіздер президенттік сайлау өтті. Сол сайлауда мен президенттің сенімді өкілі болдым Оңтүстік Қазақстан облысы бойынша. Бәрі өз қатарымен бәрі де ретті болды, өздеріңіз білесіздер, үлкен жаңағы халықтар оны үлкен түсіністікпен қарап, бүкіл ел болып дауыс беріп, тұңғыш біз елбасын сайладық. Сол кезде бізде сол шамамыз келгенше еңбек етіп, елмен жүздесіп, осы саяси жағдайдың бәрін, бізде тәуелсіздіктің не алып келетінін бәрін сол түсіндіруге тырысып, сөйтіп сондай еңбек болды. Содан кейін барып мен 92 жылы Шымкент қаласының тұңғыш әкімі болып сайландым. Тағайындалдым. Тұңғыш деген себебіңіз оған дейін мысалы бірінші хатшы деген. Онда бірінші хатшы болды. Қаланың бірінші хатшысы болды партия комитетінің қалалыққа. Сонан кейін мына атқару комитетінің төрағасы болатын. Содан кейін біз әкімшілік болғаннан кейін әкімдікке екеуін бәрін қостық екен. Мен әкім болған кезде әлі де мына кеңес болатын, қалалық кеңес деген. Атқару комитетінің бұрынғысы. Бірақ мынау атқару жүйесінің бәрінде әкімнің қолына өткен. Содан кейін арада біраз өткеннен кейін барлығында жиыстырып сол әкімнің қолына берді ғой. Енді ол өте қиын кез. Мен сізге айтайын, мен қалада қызмет істеп жүрген кезде біздің ең бір келтіретін бір мысал үшін мектептің балалары осы мынау тақтада тұрып аштықтан құлап қалған кездер болды. Кәдімгі сондай көп хабар алып тұрамын мен. Енді күнделікті информация хабар түсіп тұрады ғой. Таңертең бізге барлық жағдай, мектептер қалай, жылу қалай, көше қалай. Енді барлық күнделікті сол тіршілік қой енді бәрі. Сол содан кейін тағы да бір қиындық болған нәрсе ол мысалға мынау бізде енді саябақтар болды ғой, дачный участок дейді ғой орысша. Иә, иә. Соған біздің зейнеткерлер бара алмай қалды. Себебі саяжайлар дейсіз ғой. Саяжайларға баруға ақша жоқ. Ақша жоқ кез ғой. Ал жұрттың бәрі де жаңағы ол кезде автобустарды жаңағы нені осы көлікті өздеріне жекешелендіріп алған кез. Міне осы жерде мен сол биліктің сол мүмкіндігін пайдаланып біріншіден барлық сол жеке нелердің бәрін мен жиналыс өткізіп осы олар жекелігіне қарамай барып келуін 50%-ға қысқартып сол бойынша сондай шешім қабылдадым. Оның бәрін келісіліп жасалынды, оның бәрі де орындалып отырды. Соның өзі де әжептәуір мынау азық болды. Себебі көп қалада енді егістікке кететін жер жоқ қой, бәрі этажды үйде тұрады. Ал ана жақта олардың өздерінің жерлері бар, көкөніс егеді деген сияқты. Міне соның өзі үлкен бір қолдау болды жете алмай жатқан олар. Екінші жаңа мектепке болған кезде сол кезде әлі есімде сол 47 миллион қаражат бөліп бүкіл мектептің балаларына бірінші төртінші сыныпқа дейінгі балаларға бір мезгіл тегін ауқат тамақ бергізді. Ол енді бір қысқа жіп күрмеуге келмей жатқан кездің өзінде солай. Иә, сондай қиындықтың өзінде. Себебі ол кезде мына бюджет деген мәселе әшейін жоқтың қасы болады. Себебі бәрі тоқтап тұрған, ешқандай өндірістің көпшілігі жұмыс жасап жатқан жоқ. Соның бәрі жаңадан енді айтқан былайша айтқанда тай-тай басып, қадам басып келе жатқан біздің тәуелсіздіктің басы ғой. Міне сол, әлбетте соның өзі де сол кезде көптеген мынау осы кейде жұрттың несіне ұғымына кіре бермейтін кейбір шұғыл шешімдер қабылдауға тура келді. Ал енді менің жалпы өз басымның болмысым, мен жалпы өзім жаңа айттым ғой, сол біз ерте тұрып кеш жатып үйренген сол бала кезден өзім егер мен жұмыс істеген болсам шын мәнінде ол шын мәнісінде де кеш жатып ерте тұрып жұмыс жасайтынмын. Біз сағат 6-да жұмыс басталады бізде әкімшілікте. Мен сағат 7-де жұмысқа келгенде менің орынбасарларым сол мынау қазіргі мына коммуналь не дейміз ғой, баяғы бүкіл осы қаланың бүкіл ішкі тіршілігінің бәрін қамтамасыз етіп отыратын барлық шаруашылықтың бәрі жиналып мен келген кезде олар тапсырма алып кетіп жататын. Ол сол уақытты өзі солай талап етті. Мен сізге бір айтайын, қалада 50-ге таяу машина бар екен, жаңағы қаланы жуатын, көшені жуатын, су таситын сол сияқты. Бірақ олардың ешқандай істеп жатқан жұмыс шаруасы жоқ. Бәрі жеке құсап өздері барып, ол бірақ біздің қаланың қарамағында. Бірақ сол анау жаңағыдай саяжайларға су тасиды, әйтеуір жеке тірліктеріне көбірек уақыт алып кетеді де. Ал мен соның бәрінде жаңағы бірдей жаңағы не жасап беріп, график жасап беріп,
Сауысын қай көшені қай уақытта қанша рет суға жасау керек басқа деп соның бәрінде рет келтіріп екі есе қысқарттым санын. Сол кезде мысалы 40 машина болса 20 машинаның өзі жаңағы график бойынша әр қайсы өзінің уақытын біледі. Бұл өте қатағалау, қадан қатағалау да болды. Ол да автобуста себебі біз сол кездің өзінде біз автобусқа бұлай фиксирует ететін сонда аппарат қойдық. Мысалға бір орталықтан бізде Озере деген жер бар қалада. Сол Озереның қасына бүкіл автобустар айланып көп жүретін өтеді. Бұлай жүрсе де өтеді содан. Соның бәрі сөйлеп фиксирует етеді. Сол арқылы біз автобустың қалай жүргенін сол кездің өзінде сондай тенарды нетіп отырды. Қалап отырды. Кешіріңіз, осы жерде сөзіңізді бөлейін. Жаңында шамптың соңынан бір сөз өретті дегеннен шығады. Сіздің соңыңыздан сол кезде ерген сөздердің бір шамп жаңбыр жауған кезде көше тазалатады деген бір сөз бар екен. Соған келетірмін мен. Соған келетірмін сізге осы. Содан кейін жаңа айтып келеатқаным сол ғой, қырылыс әлі жерде, содан кейін барлық жерде де арықтар жасалған, лоток дейді ғой мынау, солай істелінген. Мен сол кезде жаңбыр жауып тұрған кезде машиналарды жіберіп жуғызамын ғой ананы. Бүгін жұрттар таңғалады, бұл қалай енді, олар енді ол кезде мені бір мақтап айтпайды, мынаның қалай өзі. Жаңбыр жауып тұрғанда бұл бас істей ма деген сияқты әңгіме айтады ғой, неге бұны жұғызып жатыр деп. Оның құпиясы бір-ақ нәрсе, жаңбыр жауған кезде жаңағы мынау шаңның бәрі жібиді ғой. Жерде алай топырақ бәрі жібиді. Содан кейін соны мына напормен, суменен жіберсеңіз, ол тап таза болып тұрады, болды қала. Маған әлі есімде осы мына Ордабасының үлкен бір өткіздік қой осы Ордабасыда. Соның алдында келгенде елбасы маған сен Амалбек анау қаланы шампумен жуады дейді, сен ақшаны қайдан алып жүрсің деп берген сұрағы бар. Мен айтамын, ешқандай ондай шампунь жоқ, а бірақ осындай өзіміз жолын тауып деп істедік деп. Сол сияқты мынау адам қандай тіршілік болмасын, бұл үлкен жұмыс, кіші жұмыс, шын көңілмен, адал пейілмен былай жұмыс жасасаң, мен ойлаймын, өзі алла тағала адамға өзі береді. Себебі ол мен бір бәрінде соны ақылдылықтан, жаңағы бір данышпандықтан істегенім жоқ оның бәрінде. Бірақ соншалықты соны өзім жауапкершілік мойнымда болғаннан кейін осыны қалай жол табамын деп ойланып кәдімгідей осы жүрсең, өзі әйтеуір мына орыстарда прозрение деген сөз бар ғой, бір сәуле өзінен өзі келеді адамға. Оның бәрі таза көңілге байланысты. Ықыласпен ниетке байланысты. Иә, ниетіңіз таза болса, ол өзінен өзі алла тағала солай жәрдем береді, соның бәрін шешім табуға. Міне сол жұмыстың бәрі сол. Кейін Жамбылда да солай. Жамбыл демекші, жақында бір басылымнан шамптың май шамы деген мақала оқыдым. Иә, иә. Егемен Қазақстанда, иә. Осы май шамға байланысты. Енді мен 95-ші жылы қазан айында октябрьде сол октябрьдің 6-сы күні жұмысқа тағайындады, елбасының өзі келіп сол жерде. Сол кезде келсем, қалада жарық жоқ, газ жоқ, тыныш отыр. Бәрі ешқандай проблема өте көп. Сондай содан кейін оны енді жұмыс бастау керек қой. Содан кейін мен неге ол жоқ, соның бәрін енді сөйлеп орынбасарлармен бәрімен соны зерттей бастадым. Ең бірінші мәселем осы болды бастаған жұмыстың бәрі де. Сол кезде елбасынан рұқсат сұрадым, мына кадрларды ауыстыру үшін маған бір үш ай уақыт беріңіз, енді карт бланш дейді ғой, енді маған сондай сіз сенім беріңіз де мен оған дейін мына жұмыстың ретін көрейін деп. Содан кейін сөйтіп қарасам, біз Өзбекстанменен бізде келісімшарт бар екен. Мен соны бірден шыққаннан кейін, бірден енді мен өндірісте істеген адаммын, мен бірден соны қадағалауға алдым да, тек қана мен өзім столымда жатады жаңағы. Әрбір жіберілген жаңағы продукцияны, жаңағы үлкен емкістар жасайды екенбіз. Соның бәрін мен шештік, қысқа уақыттың ішінде шештік. Ал енді сол кезде бүкіл аудандардың жағдайын білу керек қой. Сол үшін мен таңертең азанға алдыдан орынбасарларымды бәрінді аудан-ауданға жіберемін. Бар ауданға орынбасар бар, басқа жауапты қызметкерлердің бәрін жіберемін да, кешкі түнгі 11-де жиналамыз. Түнгі свет жоқ, лампа қойып, сол менің кабинетімде сөйтіп талқылаймыз. Аудандардағы жағдай қалай, қандай мүмкіндік бар, қайтсек, қандай мекемелерді көтеруге болады. Осындай көптеген ішкі жағдайлар көп қой енді ел болғаннан кейін. Соның бәрін зерттеп, сол бір ай шамасында біз сол шамменен жұмыс жасадым. Содан кейін жаңа мәселенің бәрі шешілді. Біз газды да шештік, себебі сол кезде Өзбекстанда Қақұлов деген мына премьердің жаңа вице-премьер болды, ол осы газ мәселесіне жауап беретін. Сол кісімен кездесіп, содан кейін осының бәрін талқыладық біз, айттым мен, мінекей мынаның бәрін біз жасаймыз, олар уақытылы жасап бердік, болды. Содан кейін бізге свет те келді, газ да келді. Жамбыл облысының орталығының көне тарихи атауының қайтарылуы да шамп тындырған жұмыстардың ішінде бөлекше тұр енді.
Енді қазір айтуға оңай болғанымен ол кезде бұл жұмысты, бұл шаруаны аяғына дейін жеткізу үлкен ерік жігерді қажет еткені белгілі. Әлбетте, иә. Мен шынын айтқанда бұрын осы тарихқа, Тараздың тарихына аса көңіл бөлмеппін, мен білмейді екенмін. Сөйткен барғаннан кейін соны кішкене біраз тарихқа көңіл бөліп сол кезде жүрді. Сол кезде мен білдім, бұл қаланың ескі Тараз деп аталынған. О заманнан. Одан бері қанша болды? Одан кейін аттар өзгеріп отырды ғой бәрі. Иә, соң ең соңғы аты Жамбыл болып қалды. Содан кейін маған ой келді. Неге біз осы қаланың көне атын қайтармауға? Деп мен осы туралы өз пікірімді келісіп алайын деп президентке хат жолдадым. Осы өте көне қала екенін, соны тарихи біз тәуелсіз ел болдық, енді тарихымызды қайтару керек туралы соны бұлай дәлелдеп, осында көптеген құжаттардың бар екенін, соның мен ол кезде неге біреулерді жіберіп қойған мен Ташкентке архивке. Содан кейін мен сол құжаттарымды алып, ойымды алып бөлісейін деп, содан кейін елбасыға кіргенімізде ол кісі бір сөз айтқан жоқ. Бірден қабылдады, айтты: "Өте дұрыс, Жамбыл мен Жаркент біздің ең ескі картаға кірген қалалар, Тараз бен Жаркент. Сондықтан өте дұрыс, алаңдамай, соның бәрін жұмысыңды бастай бер" деп. Болды. Сол бір ауыз сөзі ол кісінің қолдауыменен содан кейін сол жұмысты бастап кеттік та, соның бәрін дәлелдеп, барлық құжаттарын дайындап, содан кейін келесі жылы 97 жылы қаңтардың 8-і күні елбасы өзі келіп, қар жауып тұрған кезде сол қардың астында тұрып, ол кісі сол кезде жарлыққа сөйлеуге қол қойды. Ол енді тұңғыш рет елбасы президенттің барып сол жерде қол қоюы. Сіз біраз жыл болды мына Республикалық спорт колледжін басқарып келесіз. Жалпы енді осы спорт мекемесін басқару жөнінде сізге ұсыныс түскен кезде бір қомсынғандай болған жоқсыз ба? Маған кейін корреспонденттер көп сұрақ қояды ғой келіп маған. Сіз қалай енді облыс басқардыңыз? Мен бірақ жауап беремін, мен ау жауап біреу ақ қой. Мені ешкім мені туа тумадан сен әкім болдың деп тумайды ғой. Қандай жұмыс болмасын, ол жұмыс жауапты болса, ол жұмыс мен үшін жеткілікті. Мысал үшін қазір 500 бала оқиды. Балалармен жұмыс істеу ол мен үшін ең бір өмірімдегі жақсы кезеңнің бірі сияқты қазір. Қазір міне Аллаға шүкір барып көруіңізге болады. Мен соны сол жылы 9-шы жылы түсіріп алғам, қандай жағдай деп. Сол кездегі қандай жағдай деп. Соның бәрін қазіргі жағдаймен салыстырып фильм жасағанбыз 7 минуттық. Кеше қандай еді, бүгін қандай дейсіз? Кеше әрбір әр зал, әр территория аласы, даже 44-ті 7 соттық жерді сатып та жүрген екен ортасында футбол полян. Оны қайтарып алдым сот арқылы. Сөйтіп міне Құдайға шүкір жұмыс қазір сондай сенім болғаннан кейін жұмыс жасап жатырмыз. Енді бұл енді колледж деген бір небір талантты спортшыларды шыңдаған қара шаңырағымыз еді ол кезінде. Жаңағы әлемдегі резерв мектебі деп те аталды. Мысалы даңқты балуандарымыз мына Дәулет Тұрлыханов, Ислам Байрамуков. Қазақтың қара шаңырағы ғой спортта. Спорт жаңағы боксшыларымыз бар, Ермахан Ибраимов та. Шушигина да біздің түлек. Болат Жұмағұлов. Иә. Атақты гимнаст Люкин деген жаңағы, Валерий Люкин деген жаңағы. Люкин де ол кезде гимнастика болатын, ол да бізден. Солардың бәрін шыңдаған бір қара шаңырақ мектеп. Иә. Енді сіздің басқарған жылдарыңызда мынау еліміздің үлкен додаларда еліміздің намысын қорғаған қандай да бір нелер тәрбиелей алдыңыздар ма? Иә, енді мен сізге айтайын, мен келгенде бұл 98 жылы өкінішке орай бұрын ол жерде оқу орны болған, училище болған и мектеп болған. Мектепті мына училищеден бөліп, училищені колледж деп атағанда, сөйтіп мектепті Астанаға алып кетті, ауыстырып. Бая Қажымханның атындағы. Қажымхан атындағы мектеп. Оның қандай қажеттігі бар екенін мен білмеймін енді. Өте дұрыс, бұл қате шешім болған. Себебі Астанадан қалаған спорт мектебін ашуға болады. Ол кезде жаңа қала ғой, жаңа мектеп ашуға болады. А бұны сол күйі қалуға болады. Ғимараттардың бәрі бос тұр кесем. 248 балаға колледжде оқиды екен. Болды, басқасының бәрі әркімге арендаға беріп тастаған. Ана отырады мына магазинде, ресторанға дейін сөйледі, бір шетінде мен келгенде уже магазин екен, одан бұрын ресторан барған. Бір кәрестер алып, соны магазин қып сатып отыр екен. Мынау бұйым жиһаздар сататын магазин қып. Сол сияқты бөліп-бөліп тастаған. Содан кейін соның бәрін шығарып реттей бастадым да, содан кейін сол кезде федерацияға президент болып Күлібаев мырза келді. Содан кейін мен сол кісіге шақырып, сол кезде мен ол кісіге бір ой айттым. Осы біз неге не ашпаймыз деп, академия, бокстың академиясын ашпаймыз осы біздің орталықтан деп. Базасында. Базасында, біздің базада. Бәрі бар ғой, бізде инфраструктура бар, өте арзан болады деп. Ол кісі бірден мақұлдады. Көрейік деп. Сөйтіп ана ВУ деген шақырды. Кәдімгі әлемдік жаңағы федерацияның несін. Ол келді. Содан кейін
мынау Азиялық конфедерацияның президенті келді, ол да Қытайдың азаматы. Ол да келіп көріп, бәрі мақұл деді. Бірақ кейін шешім қабылдап, мынау ана солдат көшелі дейді ғой, сол жақтан қабылдады. Меніңше ол дұрыс та болған сияқты, себебі ол жақта таза ауа, орын көп, кәдімгі кең айналысуға болады. Ол енді өз алдына ғой. Сол кезде мен айттым, егер мүмкін болса, сіздер көмектессеңіздер, осыннан ретке келтірейік деп. Сөйтіп ол кімге тапсырма берді, Ракиш мырзаға жөндеуіне тікелей үлес қосып, соны жөндетіп, өзінің жаңағы спонсорлық қаражатқа осы кім болды? Кеңес Ракиш мырза. Мен өте алғыс айтқым келіп отыр, осы телевизорда пайда болып, сол Күлебаев, Тимур Асқарұлына Ракиш кеңеске осы колледждің аяғына тұрғызуына, осы жаңа форматта осында жаңа болып шығуына тікелей үлес қосып, көп деген шаруаның бәрін солардың көмегімен біз ретке келтіріп алдық. Бір сөзбен айтқан кезде, колледж, спорт колледжі қазір өзінің бір екінші танысын бастан кешіп жатыр деп айтамын. Мен оны толық түрде айта аламын. Ол үшін тек қана келіп көру керек оның бәрі де. Бәрі қазіргі жаңа, енді 45 жылдық тарихы бар оқу орны ғой. Қара шаңырақ қой. Кезінде оған оқуға түсудің өзі үлкен проблема болған өзінде. Жаңағы ЦК-ның кейде рұқсатын алатындай жағдайға барған кезі болған ғой. Ал енді қазір соның бәрін біз жаңа жолдан шығарып отырмыз. Қазір оқу үшін балдарға өте ыңғайлы. Барлық спорт залдарымыздың бәрі, әрқайсы бізде көп қой, өзі 17 түрі бар спорттың. Бәрі олимпиадалық спорттың түрі. Сондықтан бәрінің мүмкіндіктері өте жоғары. Мен оған мақтанышпен айта аламын. Алла разы болсын. Енді мынау екі адамның басы қосылса, мынау жұмыстың жоқтығын тілге тиек етіп жатады. Шынында да солай ма? Егер адам шынымен жұмыс істеймін десең, жұмыс бізде жеткілікті ғой. Мысалы үшін ауыл шаруашылығында. Шын мәнісінде жұмыс жасаймын деген адам үшін ол мүмкіндік бар. Іс ашып, соны ретке келтіріп жұмыс жасаймын десе, әлбетте жұмыс істеуге болады. Енді бірақ оның бәрі толық қамтамасыз етіп айту деп қиын. Енді қазақ айтады ғой, көз жүре түзеледі деп. Мүмкін ары қарай біртін-біртін бәрі ретті болар енді. Колледжді аяқтаған балалар, жақсы аяқтаған балалар спорт және туризм академиясының үшінші курсына грантпен қабылданады деген бір жүйе бар екен. Бұл қай кезден басталды? Ол бұрыннан, менен бұрын басталған жүйе. Біздің бітірген балалар, колледжді бізде бітірген балалар сол жаңағы академияға барып үшінші курстан түседі. Негізі 70-80% біздің балалар сонда оқиды. Екі жылда жоғары білім алып шығады. Енді тағы да бір мен айта кететін нәрсе, ол бұны біз мақтанышпен айтуымыз керек. Біз колледждің ішінде 4-3 жыл болды мектеп аштық. Мектеп аштық. Бұл мектеп деген баяғы советтік жүйе. Мен сол кездегі спортпен айналысқан спортшының бірімін ғой. Оны ешкім оған таласа алмайды. Мысалы үшін қазір міне біз мектепке қабылдадық, 7-ші сыныптан келеді балалар. Ол 7-ші сыныптың өзіне ол бала жаңағы жасөспірімдер арасындағы бірінші разрядтан кем болмау керек оның нәтижесі. Сол 7-ге келген бала 5 жыл мектепте оқиды, 3 жыл колледжде оқиды, 2 жыл академияда оқиды. 10 жыл. Мына біздің өзімізде 8 жыл екі олимпиадалық циклды өтеді. Оның өзінде бір неден жаңағы бір жаттықтырудың қолында болады. Содан кейін биыл біздің мынау осы біздің мәдениет және спорт министрлігінің қолдауыменен біз осы биылғы жылы балалардың бәріне мектептік киімнің бәрін тегін беріп жатырмыз. Тегін киіндіріп жатырмыз балаларды. Ол туралы біздің министрлік өте үлкен жаңағы осындай іс-шаралар жасап жатыр. Содан кейін қазіргі мынау біздің колледждің ішіндегі бізде осы Қазақстанда қалмаған Қарағандыда бар баяғы жақсы мына манеж дейді ғой, жеңіл атлетикалар жүгіретін жер. И біздегі манеж барады. Соған да үлкен қаражат бөліп, күрделі жөндеуден өткізуге тікелей министрліктің өзі қазір мына спонсорлық көмектер іздестіріп, сол арқылы үлкен жұмыс іс-шаралар жасап жатыр. Мен ойлаймын, бұл біздің спорттың дамуына жасап жатқан кейінгі кездегі ең үлкен қомақты осындай іс-шаралардың бірі деп есептеймін мен. Жеңіл атлетика дегеннен есіме түсіп отыр. Біздің мынау әйгілі жыл аяқтарымыз Әлімтияқ бар, Ғұсман Қосанов бар. Сол сияқты ағаларымыз, сол ағаларымыз бастап кеткеніз қазір бір сол сүрлеуді бір ескіріп қалған сияқты да бір жаңадан бір өзінің бір ізін жалғастырған бір өте дұрыс айтасыз. Соны бір қайтадан бір вот осы мәселеге мен тоқтап айтып кетуім болады. Жаңа ғана айттым ғой мен, бізде үлкен күрделі жөндеуден өтті деп. Ол европалық стандартпен жасалынды. Кәдімгі европалық стандартпен олар печаттарын қосып, жаңа өте жақсы. Біздің ендігі мақсатымыз министерство қазір келісімін беріп отыр. Мынау
жастар мен жасөспірімдер арадағы құрама команданың балаларын солардың негіз Қазақстан түкпір-түкпірінен жинап, менде сол жеңіл атлетика бөлімі бар. Сол бөлімді кеңейту, кемінде бір 30-40 балаға жеткізу. Әр жылы мысалы 7-ші, 8, 9, 10, 10 баға колледжі бар. Мен сол неге жеткізу? Сөйтіп сол арқылы мынау жастарды осы жеңіл атлетикадан соған тағайындау. Өрдегі мына спринтерлік дейді ғой, спринттің ненің бәрі. Иә, 60 метрден барьермен секіру, секіріп жүгіру. Сонда 100, 200, 400, 800 метрді, даже 1,5 километрді де сол бізде қазір жасауға біз сондай жоспар қабылдап отырмыз. Мен ойлаймын, бұл үлкен өзінің үлесін қосады, нәтижесін береді. Себебі министрлік оны толық қолдап отыр. Сол үшін біз ұнан бәрін жұмысты бітірдік. А қазір Қазақстанның құрама командасы тікелей сол біздің манезде жаттығу өткізіп жатыр. Аға, енді сіз мынау қала басқардыңыз, облысқа әкім болдыңыз, министр болдыңыз. Жоғарғы кеңеске екі рет парламентке, парламент мәжілісіне екі рет депутат болдыңыз. Енді бүгінгі күннің биігінен сол өткен күнге мойын бұрып қарасаңыз, өмірдегі ең басты құндылық неде деп ойлайсыз? Осындай қиын жағдайда еңбек етіп, сол өзің сол қызмет істеген жердегі сол аймақтағы халықтың ырзашылығына ие болсаңыз, мен ойлаймын, одан жоғары құндылық болуы мүмкін емес. Ашаршылықта жеген құйқаның дәмі ауыздан кетпейді деген бар. Ашаршылықта жеген құйқаның дәмі ауыздан кетпейді деген қазақтың сөзі бар. Сол сияқты ең қиын кезде, мен өз басым пешенеме, ең қиын кезде жұмыс істеу бұйырды. 92-ші жылы біз жаңадан тәуелсіздік алған жылымыз. 95-ші, 96, 97-ші жылдары экономика деген ең құлдырап тұрған кез. Мысалға мен сізге бірақ мысал келтірейін. Сол кездегі Жамбыл облысының бюджеті бүгінгі Байзақ ауданының бюджетінің 70% екен. Бір ауданның бюджетін. Аудандық бюджеттің 70% сонымен жұмыс жасадық біз. Енді одан артық қандай баға беруге болады? Құдайға шүкір, әлі де сол халықтың аузындамыз, сол кездегі еткен сол азғана шамамыз келгенше жасаған еңбектің. Бірақ бәрі бірдей болуы мүмкін емес қой. Алла Тағала бәрімізді әртүрлі жаратқан. Сондықтан бір адамның басындағы іс соның бүкіл соған берілген дәулет болсын, жай қандай қиын жағдай болсын, не болса да оның болмысы, пішімі бәрі екінші адамға келмейді ғой. Астындағы орынтағынан атақ мансабынан айырылуды, бүкіл абыройдан айырылу деп қабылдайтындар бар. Енді егер енді білесіз ғой, ондай да бар. Мысалы үшін көп азаматтар осы жұмыстан кетсе инфаркт алып, жүрегі ауырып, ешнәрсеге негіз келмейді. Құдайға шүкір, неден бір омырып құлап содан жазылғаным жоқ. Мен мысалға сізге мысал келтіріп айтайын. 98-ші жыл жұмыстан кеткеннен кейін менің өзімнің көптеген еңбектерім болатын. Мен енді құрылысшымын, сол кезде көптеген институттармен біз жұмыс жасайтынбыз. Мен сол барлық жұмыстарымды жинап, сол кезде техника ғылымының кандидатын қорғадым. Әкім болып жүріп, министр болып жүріп қорғағаным жоқ. Жұмыссыз жүріп, сол өзім портфелімді арқалап жүріп, мынау академия бар ғой біздегі, құрылыс академиясы. Соған барып, сол жерде соны қорғап шықтым. Мынау бос уақытым босқа кетпесін деп. Оны мен осы мынау қазір колледжге келгеннен кейін ол жұмыспен айналыстым. Себебі ертең былай әңгіме болмасын, мен педагогикамен айналысып жүрмін қазір. Сол ертең жұрттарға теріс ойлап жүрмесін. Қайта мен спорт ксро-ның бокстан спорт шеберімін. Ол спортқа мен бұрыннан соның ішінде жүрмін ғой. Дегенімен мен мына білімнің ішінде жүргеннен кейін деп соны өзім соны қорғап, докторлық педагогика ғылымының докторы деген атақты осы колледжде жүріп алдым. Сондықтан да мен ол бір қызмет пайдаланып, бір тірлік істедім деп айта алмаймын. Оның бәрі де мен өзіме қажеттілік туғызғаннан кейін жасалған іс-шаралардың бәрі де. Қамалбек аға, енді мынау алтын уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, өзіңіздің мағыналы да салихалы әңгімелеріңізді ортаға салғаныңыз үшін сізге Алла разы болсын дейміз. Алла деніңізге саулық, отыңыздың басына амандық, мынау қызметіңізге абырой берсін. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз өзінің мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, студиямыздың бүгінгі қадірменді қонағы болған белгілі мемлекет және қоғам қайраткері Амалбек Чанов мырза. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше алайық.